Жалғастырамыз. Қарағанды облысында биылғы жылдың 8 айында 500 өрт оқиғасы тіркелген. Дегенмен өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 17%-ға төмендеп отыр. Бұл тілсіз жаудың алдын алу жұмыстарының нәтижесі дейді мамандар. Өрт өтінде жүріп, тұрғындарға сақтық шараларын түсіндіруден жалықпайтын құтқарушының бірімен біздің түсіру тобымыз жүздескен еді. Сюжет көрейік. Өткен жылы Қарағанды облысында тілсіз жаудың салдарынан 25 адам көз жұмды. Тағы 15-нің күйік шалған. Өрт сөндіруші Сырым Балпан солардың басым бөлігі ересектердің жауапсыздығынан болады деген пікірде. Себебі тұрғындар әдетте ең қарапайым сақтық ережелерін сақтай бермейді. Соңғы кезде қайғылы аяқталып жатады. Бұл жұмыстың қиындығы енді әр түскен хабарлама әртүрлі. Бізде мысалға ең бастысы сол, бізде қай жаққа бара жатқанымызды, қандай өрт болып жатқанын білмейміз. Өзіміздің қарауыл болсақ, ол тығыз байланыстамыз, өйткені бір пажарға бара жатқандықтан, бір жерге бара жатқандықтан, өйткені ол бір ақ сәт, ертең ол адам көрмей де қалуымыз мүмкін, үш түрлі жағдай болады. Сырым радио байланыс саласының маманы, бірақ достарының шақыруымен кейін өрт сөндіру саласына ауысыпты. Қазір осындағы ең жауапты мамандардың бірі. Осы 2017 жылдан бері осы жерде бірге жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі таңда ол енді жұмысқа өте қысуатты, өз жұмысын жақсы білетін, жақсы маман. Осы қанша жыл бірге жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Жақсы азамат. Қарағандыдағы ең ірі бірінші мамандандырылған өрт сөндіру бөліміне жүктелер жауапкершілік жүгі жеңіл емес. Мұнда бір кезеңде 4 қарауыл кез келген жағдайға сақадай сай отырады. Жалпы ұжымда 80-ге жуық адам бар. Олар өз міндетін жақсы біледі. Артықшылығы десем екен, енді ол адамдарды құтқару, әрине адамдардың алғысын алу ең біріншіден. Көп адамдар енді айтып жатады, жаңағы қанша төлейін, мысалы біреудің баласын құтқарған екен, өткенде бір осы жұмыстасымыз тегін, көрдіңіз бе, мысалы бізге осы мемлекет уже төлеп отыр ай сайын ай. Мамандардың пайымдауынша, қазір өрттің қауіпті кезеңі. Себебі өткен жылғы өрт оқиғаларының 30% жылу маусымы басталар кезде жеке сектордағы жер үйлерде болған. Сондықтан мамандар өрт қателікті кешірмейтінін әркез назарда ұстаған жөн екенін ескертеді. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, хабар 24.